Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Көптен бері көрінбедім, қолым тимеді. Енді сіздермен бірге өнерлі ана. Біз бүгін керемет сәнді бантик заколканың жасалу жолын бірге үйренетін боламыз, достар. Достар, қараңыздар, қандай әдемі сәнді заколка. Жасалу жолы өте оңай, қол жетімді маталардан жасалады. Достар, ол үшін бізге кез келген мата қажет. Мысалға, мен қазір турецкий велюр матасын алып тұрмын. Осындай 3 бөлшек қана қажет болады. Оның ені 20, ұзындығы 30, достар. Ал екінші бөлшегіміздің ені 10, ұзындығы 35. Үшінші бөлшегіміздің ені 7 см, ұзындығы 10 см, достар. Содан кейін осындай кішігірім заколка қажет болады. Мінекей, достар, бұның қазір ұзындығын айтайын. 7 см ұзындығы. Ал осы бөлшектерімізді дайындап алғаннан кейін тігінге кірісеміз. Бастайық, достар. Ал, достар, ең алдымен бірінші бөлшегімізді бір-біріне қаратып, осылай шеттерінен барлығын түйреп аламыз, достар. Содан кейін шетінен бастап, бүктелген жері мінекей, шетінен бастап ортасына дейін келеміз. Сосын сол жерде тігінді тоқтап, келесі жанынан бастаймыз. Мінекей, жанынан осындай бір 3 сантиметрде ара қашықтықта тікпей қалдырып кетеміз. Ол бізге бұны бергі бетіне айналдыру үшін қажет. Мінекей, мен осылайынан белгі қойып қоямын. Ортасынан бүйтіп, тең ортасынан белгілеп алсаңыздар болады. Содан кейін тігінді қайтып жалғастырамыз. Мінекей, тігіс барысында көре отырыңыздар. Міндетті түрде басында, соңында закрепка жасауды ұмытпаңыздар. Ал, мінекей, достар, тігіп алды. Енді әр қайсының бұрышын осылайынан кесіп алып тастаймыз. Қайырған кезде бізге қалыңдық тудырмау үшін, достар. Енді осы қалдырған жерімізден бергі бетіне қайырып аударамыз. Әр қайсының бұрышын жақсылап тұрып шығарамыз, достар. Мінекей, бұрышын барлығын шығардық. Енді мына қалдырған жерімізді бір түйреп алып, сол жерді 1 мм қашықтықта тігісімен жауып тастаймыз. Артық жіптерін алып тастаймыз, достар. Мінекей, бір бөлшегіміз толықтай дайын. Енді келесі ұзын бөлшегімізді тігеміз. Мінекей, достар, ұзын бөлшегімізді аламыз. Бір-біріне қаратамыз. Мінекей, қараңыздар, бүктелген жері мінекей тұр. Сол жерден қазір бір бұрышын шығаруымыз қажет. Мінекей, осы бұрыштан алып, ұзыннан қиғаш етіп қиямыз бұлайынан. Бұрышын алып тастадық. Енді осыны екінші бұрышына әкеп, дәл осы қиғанымызды осы екінші бұрышынан қиып алып тастаймыз. Мінекей, екі бұрышы шықты. Енді осыны да түйреп алып, ортасынан тікпей қалдырамыз. Ол бізге айналдыру үшін қажет болады. Енді осыны жақсылап түйреп алыңыздар. Мінекей, достар, ортасынан орын қалдырамыз. Дәл солайынан тікпей. Ал енді ұшынан бастап тігеміз. Бұны да дәл солай бұрыштарын қиып алып тастаймыз, достар. Өйткені ол бізге қалыңдық тудырады. Тігіске жеткізбей алып тастаймыз.
Енді осыны да жақсылап айналдырамыз. Ал енді осы қалдырған жерімізді дәл солайынан 1 мм қашықтықта тігінмен жауамыз. Ал мінекей екінші бөлшегімізде дайын болды. Әзірге қоя тұрамыз. Енді үшінші бөлшегімізге кірісеміз достар. Бұны да ұзындығынан мінекей бір-біріне қаратып бүктейміз. Үстінен астына дейін тігеміз. Тек астыңғы жағын мына жерін қалтырамыз. Мінекей қазір көрсетемін. Бұны да түйреп алайық достар. Мінекей. Бұның да бұрыштарын мінекей осы алып қиып тастаймыз. Артық жіптерін алып тастаймыз. Енді осыны бергі бетке айналдырамыз. Мінекей достар, ұшын шығарып алдық. Енді астыңғы жағын осы күйінде тіге берсеңіздер болады. Мінекей ішіне 1 сантиметрге үстіп керек емес. Осылайынан бетінен тіксеңіздер болады. Ал мінекей достар, 3 бөлшегіміз дайын болды. Енді осыны жақсылап үтіктеп аламыз достар. Велюр матасын негізі достар үтіктеуге болмайды. Тек үстінен марлы қойып үтіктесеңіздер болады. Ал өз бетімен үтіктесеңіздер бұл жабысып қалады. Ал басқа маталарыңыздан жасап жатсаңыздар, міндетті түрде осыны жақсылап үтіктеп алыңыздар. Ал достар, матамызды үтіктеп алдық. Енді алдыңғы основной бөліктің тең ортасын тауып аласыздар. Оны осылайынан белгілеп аласыздар. Содан кейін осы жерге біз бабочканың жақсылап әдемілеп гармошка етіп жинаймыз. Мінекей біріне қаратып бір бүктедік, артқа бір бүктейміз, тағы да алдына бір бүктейміз де қалғанын артқа бүктейміз. Мінекей дәл солайынан екінші жағында солайынан мінекей алдына бір рет қайырамыз, өздеріңізге қартай бір рет, және артығын қайтадан артқа қайырамыз. Мінекей дәл ортасынан ұстап, инемен жіпті алып, осы жерден тігеміз. Мінекей бір рет өткізіп, осыны айналдырып орасаңыздар да жеткілікті. Мінекей осыны қазір мінекей өшеге бекітеміз. Инемізді алмаймыз, осылай бекітулі күйде тұрады. Міне достар, мінекей қараңыздар, қандай әдемі уже бабочкамыз шықты. Енді дәл солайынан астыңғы жіңішке бөлігінде тең ортасын табамыз. Оны белгілеп аламыз достар, мінекей тең ортасын. Енді осының екі бұрышы астына қарап тұрады, мінекей осы күйінде. Енді дәл ортасынан бүктейміз осылайынан. Бүктелген күйінде мінекей бір бүктеңіздер. Мінекей осылайынан тағы да бір кішігірім бүктеп, осының астына инемен қазір түйреміз. Тең ортасы мінекей менде өткіземін. Үстіңгі бөлікке жалғаймын. Және де осыны да дәл солайынан жіппен айналдырып орап шығамын. Бар болғаны осы мінекей достар. Жақсылап ораймыз. Жіппен инені арт жағына өткізіп, осы жақта түйіндейміз. Дәл осылайынан кез келген матадан жасасаңыздар болады достар. Мінекей біздің бабочкамыз дайын болып қалды достар. Ендігі кезекте заколкамызды аламыз. Мінекей заколкамызды алып,
ашамыз, ортасынан мінекей мына бөлшекті ала тұрамыз достар. Енді алдымен осының артына осыны жапсырып алуымыз қажет. Тек ортасына ғана кішігірім. Толықтай клей жағып тастамаңыздар достар. Бізге ыстық клей қажет. Осы жерге кішігірім жағамыз. Мінекей. Енді осыны үстіне жапсырып, сәл ұстай тұрамыз. Қатқанша ұстаңыздар. Ал мінекей достар, клейіміз суды. Ендігі кезекте осының ортасына тағы да клей жағамыз. Кішігірім. Сосын ұзын жолақшамыздың міне тігілген жағын осыған жапсырамыз. Жақсылап басыңыздар, жабысқандай. Содан кейін ортасынан орап әкелеміз. Осыны да шетінен қазір жапсыратын боламыз. Ал мінекей клеймен бекіттік достар. Ендігі кезекте инемізді алып, осыған көрсетпей, шетінен көктеп тігеміз достар. Сонда ол берік бекейді. Осыны көктеп тігіп шығамыз астына. Мінекей тігіп алдық достар. Енді қайтып өз орнына орнатамыз бөлшегін. Мінекей дайын болып қалды бізде заколкамыз. Енді қараңыздар, заколканың екі шетінде осындай тесіктер орналасқан. Соған осыны сәл іліп инемен жіппен бекітеміз достар. Арғы бетіне өткізіп алмай, сәл беткі бетінен осылай іліп тігіп аламыз. Ал мінекей достар, біздің бантик заколкамыз дайын болды. Сіздерге ұнап жатса лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған өнерлі ана, келесі сабақта кездескенше достар.